8-ші дәрісіміздің тақырыбы – халық дәстүрлері мен әдет-ғұрыптарының сипаттамасы мен тәрбиелік мәні. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбында қарастыратын мәселелер – дәстүр термині, дәстүрлердің педагогикалық мәні, мәдениет пен дәстүрлердің өзара байланысының ерекшеліктері, халықтық дәстүрлер мен әдет-ғұрыптардың сипаттамасы мен тәрбиелік маңызы. Дәстүр – бұл нормалардың, идеялардың, ережелер мен үлгілердің жасырын және өздігінен қалыптасқан жүйесі. Оны адамдардың кең және тұрақты тобы өзінің мінез-құлқында басшылық қалады. Дәстүрлер ұрпақтан ұрпаққа беріліп, қоғамдық қатынастарды зерттеушілердің бірі ретінде әрекет етеді. Дәстүрлер бұл адамдар өз іс-әрекеттерін саналы түрде бағалайтын заңдар, өмір принциптері, тұрақты үлгілер, мінез-құлық стандарттары мен нормалары. Әдет-ғұрыптар ұлттық киім, тұрғын үйді безендіру, тамақтану тәсілі, тұрмыстағы сәлемдесу түрлері және тағы басқа сияқты адамдар өмірінің аспектілерін реттейтін отбасындағы қоғамдағы қарым-қатынастың стереотиптік нормалары мен ережелері. Ғалымдардың пікіріне сүйенсек, Коджаспирова мен Коджаспиров дәстүр тарихи қалыптасқан және ұрпақтан ұрпаққа берілетін білім, іс-әрекет және мінез-құлық формалары, сондай-ақ олармен байланысты әдет-ғұрыптар, ережелер, құндылықтар, идеялар ретінде қарастырылады деп көрсеткен. Купачтың мәдени тарихи дәстүрлеріндегі мектеп жасына дейінгі балаларды әлеуметтік тәрбиелеудің педагогикалық негіздері диссертациялық зерттеуінде дәстүр әлеуметтік тәжірибені сақтау, беру, көбейту және бекіту механизмі тұрақты әлеуметтік қатынастарды жүзеге асыру тәсілі ретінде ұсынылған. Автордың пікірінше, мәдени тарихи дәстүрлерді, яғни тікелей жақын қоғамда жинақталған дәстүрлерді бөліп көрсету қажет. Атап айтсақ, еңбек, әдет-ғұрып, қолөнер, кәсіп, шығармашылық, фольклор, тәрбие, оқыту және тағы басқа делінген. Дәстүрдің оның мазмұнының негізінде халықтың менталитетін, оның өзіндік ерекшелігін көрсететін және іс-әрекеттер, өзара қатынастар, бағалау арқылы өзінің практикалық көрінісі бар қандай да бір идея жатыр. Халықтық дәстүр бай тәрбиелік әлеуетке ие. Балалар өз халқының мәдениетімен танысады, аймақтың құндылықтары мен ерекшеліктеріне бейімделеді. Халықтың мәдени тарихи дәстүрлер балалардың рухани, тарихи, мәдени, отбасылық тәрбиесін біріктіреді. Волков, Купач, Мит, Кон және тағы басқа ғалымдар зерттеулерінде дәстүр баланың әлеуметтенуінің механизмі және қажетті шартты ретінде қарастырылады. Яғни баланың әлеуметтік тәжірибесін игеру және белсенді түрде көбейту, практикалық және теориялық іс-әрекет дағдыларын игеру, нақты қатынастарды жеке тұлға сапасында өзгерту процесі деп атап көрсеткен. Купачтың классификациясында мәдени тарихи дәстүрлердің мәдени тарихи ортамен шарттасу принципі, оның мазмұны классификацияға негізделген. Атап айтар болсақ, отбасылық дәстүрлер, еңбек дәстүрлері, фольклорлық дәстүрлер, өлкетану табиғаттану дәстүрлері және әлеуметтік дәстүрлер. Ахмерованың, Кузеевтің, Харисовтың жіктеуінде адамның заттық және табиғи әлемге, басқа адамдарға және өзіне деген қарым-қатынасы қағидасы негізгі болып табылады. Отбасылық салттық, туыстардың ұзақ қатарын туыстық байланыстарын білу, үлкендерге құрметпен қарау, қонақжайлық және де салтанатты мерекелік, аты жөні, халық күнтізбесінің мерекелері және тағы басқа. Соңғысы күнделікті, еңбек, әлеуметтік, тәрбиелік және тағы басқа. Дәстүр бұл ұрпақтан ұрпаққа берілетін мәдениетке тән бір немесе басқа да модель. Дәстүр этностың құндылық бағдарлары жүйесін көрсетеді және әлеуметтік мінез-құлықтың ең жалпы әрекеттерін, нормалар мен принциптерін шоғырландырудың ерекше нысаны болып табылады. Әдет-ғұрыпты белгілі бір жағдайда адамдардың қайталанатын таныс мінез-құлқы ретінде анықтауға болады.
әдет ғұрыптарға жалпы қабылданған еңбек әдістері, белгілі бір қоғамда күнделікті өмірде және отбасында адамдар арасындағы қатынастардың кең таралған формалары және халық өмірінің ерекшеліктерін көрсететін басқа да әрекеттер жатады. Рәсім дегеніміз осы әлеуметтік топ ең маңызды жағдай үшін қабылданған қатынастар мен әрекеттердің тұрақты жиынтығы. Зерттеуші Брудный салт-дәстүрді бейнелеудің белгілі бір түрі деп санайды. Автор әдет ғұрып ұғымын түсіндіріп, оның келесі белгілерін атайды. Әдет ғұрып оқиғаларға, табиғи және әлеуметтік қатысты символдық әрекеттердің жиынтығы ретінде, сондай-ақ рәсімдер түріндегі компоненттер. Сабақтастық, яғни бір ұрпақтан екінші ұрпаққа өту мүмкіндігі. Онда байланыс ерекшелігі көрінеді. Ұлттық және халықаралық сипат. Кез келген ұлттың салт-дәстүрінде ерекше, әртүрлі емес, ортақ, ұқсас, өйткені бір халықтың салт-дәстүрлері белгілі бір дәрежеде басқа халықтың рухани қоймасына тең. Және соңғы не атап кеткен белгісі әдет ғұрып қоғамдық пікірдің күшіне негізделеді. Жалпы халықтың рухани өмірін көрсетеді деп атап кеткен. Дәстүр халық мәдениетінің маңызды құрамдас бөлігі. Дәстүрлердің келесідей түрлерін атап кететін болсақ, күнтізбелік еңбек, отбасылық, тұрмыстық, әлеуметтік, мерекелік, діни дәстүрлер және фольклорлық дәстүрлер. Дәстүр түрлерінің әр қайсысы белгілі бір дәрежеде шартты болып табылады. Халық арасында көптеген мерекелер дәстүрлі болып табылады. Дальдың түсіндірме сөздігінде мереке күні немесе мереке бұл шектеудің жарғысы бойынша немесе азаматтық, мемлекеттік немесе жергілікті әдет ғұрып бойынша еске алу үшін жергілікті жерге қатысты жағдайға байланысты жұмыс күні емес демалыс күні деп атап кеткен екен. Мереке белсенді құбылыс. Ол отбасы, жерлестік, қауымдастық, ру, халық, яғни балалар мен ересектерге тиесілі бір тұтас адами бауырластық қарым-қатынасын байланыстыратын белсенді шығармашылықтың көрінісі. Дәл осы жерде халықтық мерекенің қуатты тәрбиелік әлеуеті жатыр. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.